Здравствуйте, уважаемые! Напоминаем вам, что просмотр видеоуроков на канале «Школьный казахский. Подсказки на русском» теперь платный. За 2000 тенге вы можете получить доступ к 16 видеоурокам 4 модуля. Сегодняшнее видео мы показываем бесплатно в качестве рекламы. На уроке мы выполняем все задания и полностью переводим их на русский язык. Приятного просмотра! 4 модуль. Мамандықтар әлемі. Мир профессий. Урок 49. Байқауға қатысамын. Буду участвовать в конкурсе. На этом уроке вы научитесь говорить о своих планах на будущее и планах других людей. Жаңа сөздер, новые слова. Мамандық, специальность. Таңдау, выбирать. Әнші, певец. Биші, танцор. Жүлде, приз. Жеңімпаз, победитель. Сахна, сцена. Актер, актер. В ваших учебниках на странице 4 на рисунках изображены сцена, сахна, победитель, жеңімпаз, приз, жүлде, певица, певец, әнші. Задание первое. Нужно прослушать аудиотекст и ответить на вопросы. Если у вас трудности с восприятием казахской речи на слух, то на ваших экранах выделены красным цветом транскрипт аудиотекста и выделенный синим цветом перевод транскрипта аудиотекста. Мамандықтар әлемі. 49-шы сабақ. Байқауға қатысамын. Бірінші тапсырма. Тыңда және жауап бер. Сұрақтарды оқы. Жауабын тыңдалым мәтінінен тап. «31 желтоқсан күні өнерлі балаларды байқауға шақырамыз. Биле, ән сал, өлең оқы, сахна сені күтеді. Кел де өнер көрсет, жеңімпаз бол, жүлдені ұтып ал». «31 желтоқсан күні өнерлі балаларды байқауға шақырамыз. 31 декабря приглашаем талантливых детей на конкурс. Биле, ән сал, өлең оқы. Танцуй, пой, прочти стихотворение. Сахна сені күтеді. Сцена ждет тебя. Келде өнер көрсет. Приходи и покажи свое искусство. Жеңімпаз бол. Будь победителем. Жүлдені ұтып ал. Выиграй приз. А теперь ответим на вопросы. Байқау қашан өтеді? Когда пройдет конкурс? Байқау 31 желтоқсан күні өтеді. Конкурс пройдет 31 декабря. Байқауға кімдерді шақырады? Кого приглашают на конкурс? Байқауға өнерлі балаларды шақырады. На конкурс приглашают талантливых детей. Қандай өнер көрсету керек? Какое искусство надо показать? Би билеп, ән салып, өлең оқу керек. Надо станцевать, спеть песню, прочитать стихотворение. Жеңімпазға не береді? Что дадут победителю? Жеңімпазға жүлде береді. Победителю дадут приз. Задание второе. Вначале прочитаем тексты в рамочках, а затем ответим на вопросы. Жеңіс. Ертең мен байқауға қатысамын. Завтра я буду участвовать в конкурсе. Монолог оқимын. Буду читать монолог. Қазір сахна киімін дайындаймын. Сейчас подготовлю сценическую одежду. Содан соң тағы жаттығамын. Потом опять буду тренироваться. Алтынай. Ертең мен үлкен сахнада өнер көрсетемін. Билеймін, ән саламын.
Завтра я буду выступать на большой сцене, буду танцевать, петь песню. Устазым мені ән айтуға дайындады. Учитель подготовил меня к пению песни. А теперь ответим на вопросы. Мы подготовили вам по 2 варианта ответа на каждый вопрос. Первый вариант – ответ более обобщенный. Второй вариант – ответ более детализированный. Выберите тот, который вам больше нравится. Балалар қандай өнер көрсетеді? Какое искусство покажут дети? Балалар би билейді, ән салады, монолог оқиды. Дети будут танцевать, петь песню, читать монолог. Жеңіс монолог оқиды, Алтынай би билеп, ән салады. Жеңіс будет читать монолог, Алтынай будет танцевать и петь песню. Болашақта олар қандай мамандықты таңдауы мүмкін? В будущем какую профессию они, возможно, выберут? Болашақта олар әнші, актер, биші мамандығын таңдауы мүмкін. В будущем они, возможно, выберут профессию актера, певицы, танцовщицы. Болашақта Жеңіс актер мамандығын, ал Алтынай әнші немесе биші мамандығын таңдауы мүмкін. В будущем, возможно, Жеңіс выберет профессию актера, а Алтынай – певицы или танцовщицы. Задание 3. Отвечаем на вопросы. Ертең балалар қайда барады? Куда завтра пойдут дети? Ертең балалар байқауға барады. Завтра дети пойдут на конкурс. Жеңіс сахнада қандай өнер көрсетеді? Какое искусство покажет на сцене Жеңіс? Жеңіс сахнада монолог оқиды. Жеңіс будет читать монолог. Алтынай қандай өнер көрсетеді? Какое искусство покажет Алтынай? Алтынай би билейді, ән айтады. Алтынай будет танцевать, петь песню. Балалардың қайсысы жеңімпаз болуы мүмкін? Кто из детей может стать победителем? Алтынай жеңімпаз болуы мүмкін. Алтынай может стать победителем, победительницей. Раздел «Есте сақтайық». Запомним. Здесь представлена таблица, в которой показано, как образуются глаголы будущего времени. К основе слова добавляется суффикс «а», «е» или «и» краткие и окончание «д» в словах, где гласные твердые, «д» в словах, где гласные мягкие. Рассмотрим примеры. Ертең ол байқауға барады. Завтра он пойдет на конкурс. Ертең ол өнер көрсетеді. Завтра он покажет искусство. Ертең ол жеңімпаз болады. Завтра он станет победителем. Ертең ол сахнада билейді. Завтра он будет танцевать на сцене. Ертең ол сахнада ән айтады. Завтра он будет петь на сцене. Ертең ол мамандық таңдайды. Завтра он выберет профессию. Задание 4А. Нужно переписать предложение, раскрыв скобки. Какие предложения у вас должны получиться? Ертең Жеңіс байқауға қатысады. Завтра Жеңіс будет участвовать в конкурсе. Ол сахнада өнер көрсетеді. Гитарада ойнайды. Он покажет свое искусство на сцене. Будет играть на гитаре. Оған көрермендер қол соғады. Ему будут аплодировать зрители. Жеңіс болашақта нағыз актер болады. Жеңіс в будущем станет настоящим актером. Ол монолог оқиды. Он будет читать монолог. Ол жеңімпаз болады. Он будет победителем. Задание 4А. В нем тоже нужно переписать предложение, раскрыв скобки. Какие предложения у вас должны получиться? Ертең Алтынай байқауға барады. Завтра Алтынай пойдет на конкурс. Ол үстіне әдемі көйлегін киеді. Она наденет свое красивое платье. Алтынай сахнада өнер көрсетеді. Би билейді,
ән айтады. Алтынай на сцене покажет свое искусство, будет танцевать, споет песню. Әрине ол жүлде алады. Конечно, она возьмет приз. Жеңімпаз болады, станет победительницей. Көрермендер Алтынайға қол соғады, құттықтайды. Зрители будут аплодировать Алтынай, поздравлять. Задание 5. Вы должны ответить на вопросы о ваших планах на будущее. Ориентируясь на тему сегодняшнего урока, в качестве будущей профессии мы выбрали актерскую профессию. Вы можете выбрать свой вариант, взяв наши ответы за основу. Өскенде кім боласың? Кем будешь, когда вырастешь? Өскенде әртіс боламын. Когда вырасту, буду артистом. Қандай мамандық таңдайсың? Какую профессию выберешь? Актер мамандығын таңдаймын. Выберу профессию актера. Қай қалада оқисың? В каком городе будешь учиться? Алматы қаласында оқимын. Буду учиться в Алматы. Қайда жұмыс істейсің? Где будешь работать? Театрда жұмыс істеймін. Буду работать в театре. Қай қалада тұрасың? В каком городе будешь жить? Алматы қаласында тұрамын. Буду жить в Алматы. Арманыңа жету үшін не істейсің? Что будешь делать, чтобы достичь своей мечты? Арманыма жету үшін көп еңбектенемін. Чтобы достичь своей мечты, буду много трудиться. Раздел «Есте сақтайық» запомним на 6 странице. Здесь показано, как от глагола «болу» – «быть» образуются формы будущего времени при помощи суффикса «а» и личных окончаний. Мен жақсы маман боламын. Я буду хорошим специалистом. Сен жақсы маман боласың. Ты будешь хорошим специалистом. Сіз жақсы маман боласыз. Вы будете хорошим специалистом. Ол жақсы маман болады. Он будет хорошим специалистом. Біз жақсы маман боламыз. Мы будем хорошими специалистами. Сендер жақсы маман боласыңдар. Вы будете хорошими специалистами. Сіздер жақсы маман боласыздар. Вы будете хорошими специалистами в вежливой форме. Олар жақсы маман болады. Они будут хорошими специалистами. Раздел «Сен білесің бе? А ты знаешь?» Өнерлі өрге жүзеді деген мақалды өнерлі балаларды көргенде айтамыз. Пословицу «талантливый плывет вверх», то есть против течения реки, говорим, когда видим талантливых детей. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!